Келесі 3-те 84-ші есебіміз y-ден 2x. x минус y ден 3-ке. Теңдеуін қарапайым теңдеуге келтіріп алайық. Ол дегеніміз сондай минус 2x қосылған y тең болады бізде 0-ге. x минус y-іміз тең 3-ке. Есептің шарты бойынша неше шешімі бар дейді. Ол үшін коэффициенттерін, қатынастарын теңестіріп көрейік. Егер теңеспейтін жағдай болса, жалғыз ғана шешім болады. Сонда минус 2-нің 1-ге қатынасы мен 1-дің минус 1-ге қатынасы болады. Сонда көбейтетін болсақ 2 болады, 1 болады. Яғни тең емес. Сондықтан да бұның бір ғана шешімі бар. Енді мына бір нүктелердің жоба қайсы жүйенің жауабы бола ма дейді. Яғни 1 мен минус 2 ол екеуі бір ғана графиктің шешімі, екеуінде графиктің шешімі бола алмайды, ортағы емес. Екіншісі де дәл солай. Бізде минус 3 пен минус 6 екі теңдеудің де қиылысу нүктесі. Сондықтан да үшіншісі шешімі болады екен. 3-те 85-ші есебіміз сызықтық теңдеулерді y-тен kx қосылған v түріне келтіріңіздер дейді. Біріншісі x қосылған y тен 2-ге. Енді y-тен kx қосылған v теңдеуіне келтіру үшін y-ті аламыз. y-тен минус x қосылған 2 болады. Яғни x өрнегін теңдіктің оң жағына өткіздік. Теңдіктің оң жағына өткендіктен ол минус таңба болып өтеді екен. Келесі, екіншісі минус 2x қосылған y-тен минус 3-ке. y-тен плюс болады 2x минус 3. Келесі, үшіншісін шығарайық. 2x минус 3y тең 4-ке. Минус 3y-тің өзін жазып қоям. Тең 2x таңбасын өзгертіп өтеді. Сонда минус 2x қосылған 4. Осы жерде өрнектің барын минус 1-ге көбейтіп жіберуге болады, немесе минус 3-ке бөлейік. Сонда y-тен 2 бөлінген 3x минус 4 бөлінген 3-ке тең болады. Ол дегеніміз y-тен 3-тен 2x аралас бөлшекті, бұрыс бөлшекті аралас бөлшекке айналдырып жазам. 1/3-тен 1-ге тең болады екен. Келесі, төртіншісін шығарайық. 7x минус 2y тең 10-ға. Минус 2y тең минус 7x плюс 10. Енді минус 2-ке бөл жіберейік. Сонда y-тен 7-ні бөлеміз 2x болады. Қосылған 10-ды бөлеміз минус 2-ке. Енді мына жерде 2 минусымызды бірден плюске айналдырып жаздым. Сонда y-тен бұл дегеніміз 3,5x минус 5-ке тең болады. Келесі 5-шісін шығарайық. x қосылған 2y тең минус 2. 2y тең минус x минус 2. Енді y-тен минус x бөлінген 2, 2-ні 2-ке бөлетін болсақ 1-ге тең болады, таңбасы минус екен. Сонда бұл дегеніміз y-тен 1 бөлінген 2x азайтылған 1-ге тең екен. Немесе бірден осы мәліметті жазсақ болар еді. Келесі
Ол дегеніміз енді ондық бөлшектерінде жазсақ, минус 0,5 x минус 1-ге тең. Келесі 6-шысын шығарайық. 3,5 x қосылған 2y тең 15. 2y тең минус 3,5 x қосылған 15. y тең 3,5-ті бөлеміз 2-ге. Ол дегеніміз минус 1,175 x қосылған 7,5-ге тең болады екен. Келесі 3-те 86-шы есебіміз сызықтық функцияларды сызықтық теңдеу түріне келтіріңіздер. Яғни ax қосылған by тең s түріне келтіруіміз керек. Біріншісі y тең минус 3,5 x қосылған 6. Минус 3,5 x-ті теңдіктің сол жақ бетіне өткіземіз. Ол бізде плюс болып өтеді. Сонда 3,5 x қосылған y тең болады 6-ға. Келесі теңдеуімізге қарайық. Екіншісі y тең минус 1,5 x қосылған 4-тен теңдіктің сол жақ бетіне 1,5 x-ті өткізіп алайық. Сонда 1,5 x қосылған y тең 4-тен 3-ке болады. Теңдіктің барлығын 4 санына көбейтіп жүрейік. Сонда 6x қосылған 4y тең болады бізде 3-ке. Келесі 3-шісін шығарайық. y тең 3-тен 1 x қосылған 4. 3-тен 1 x-ті теңдіктің сол жақ бетіне өткіземіз. Ол таңбасы минус болып өтеді. Қосылған y тең 4-ке. Енді осы жерде минус 3 санына көбейтіп жіберейік. Сонда қысқарып кетеді, x-тің өзі ғана қалады. Азайтылған 3y тең минус 12 болады. Келесі 4-шісін шығарайық. y тең 2x. Минус 2x деп өткізіп аламыз x-ті. Қосылған y тең 0-ге. Осы жерде минус 1 санына көбейтетін болса, 2x минус y тең 0-ге болады екен. Келесі 5-шісін шығарайық. y тең 3-ке. Дәл осылай қалады бізде. Келесі 6-шысын шығарамыз. y тең 2-ден 5 x азайтылған 3-тен 8. X өрнегін өткізіп жүрейік. Сонда минус 2-ден 5 x қосылған y тең минус 3-тен 8 болады. Осы жерде барлығын 6 санына көбейтіп жүрейік. Минус 6-ға көбейтеміз. Сонда 15 x азайтылған 6y тең 16-ға болады екен. Сонымен есебіміз аяқталады. Келесі 3-те 87-ші есебіміз. А және Ә суреттер бойынша теңдеулер жүйесін құрыңыздар дейді. Біріншісі, мына бір графигіміз 2x азайтылған 3y тең минус 2 теңдеуінің графигі. Ал мына бір графигіміз x қосылған y тең 4-ке теңдеуінің графигі. Яғни осы екеуінің теңдеулер жүйесін құрдық. Енді екі график қиылысады. X-іміз 2-де, Y-іміз 2-де.
болған жағдайда, яғни екі нүктеде қиылысып тұр. Бұл бізде графиктердің қиылысу нүктесінің шешімі. Келесі екіншісі 2х қосылған y тең 6-ға. Яғни мына бір түзуіміздің теңдеуі. Келесі 4х қосылған 3y тең 8-ге. Мына бір түзуіміздің теңдеуі. Енді екі теңдеуімізді теңдеулер жүйесін құрайық. Енді екі түзу қиылысты x-іміз 1-де, y-іміз 4-де. Яғни екі түзудің қиылысқан жері. Яғни бұл бізде жауабы болады екен.